Өлгендер қайтып келеді. Павлодарда өлгендер тізімінен тірі адам табылды. Бұған шенеуніктердің өз ісіне салғырттығы себеп болған. 2007 жылы көші-қон полициясы облыс аумағында бақилық болған адамдардың құжаттарын жояды. Сол тізімге 50 жастағы Светлана Рүстемова да еніп кеткен. Мұны ол 5 жыл өткен соң ғана біледі. Мекенжайын өзгертуге байланысты қайта тіркелуге келген келіншекті көші-қон полициясындағылар үлкен таңданыспен қарсы алды. Таңданыстарының себебін айтқанда Светлана талып түсіп ауруханадан бірақ шыққан. Бұл осыдан жарты жыл бұрынғы оқиға, бірақ Светлана әлі күнге тірілер қатарына қосылған жоқ. Сол үшін оларды соққа да беремін. Жеке адамның өміріне ешкімнің құқығы жоқ қол сұғуға. Тірі ол лауазымды орында отырған адам, кім, Анафен Ерлан, лауазымды отырған орында отырған адамға мен сендім, мен сәуірде оларға бардым. Алтай өтті, алтай өткеннен тексеруге барсын, әлі мен өлілердің қатарындамын. Неге? Неге мен әлі өлім? Мен оның алдында отырдым, ол кісінің алдында. Мен тірімін ғой десем, мен ештеңе де білмеймін деді. Сонда оған кім жауапты? Айтыңызшы, заң қайда?